Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бізде 14-ші сабақ, тақырыбы кестедегі мәліметтер. Бұл кестедегі мәліметтерге көп оқушылар сәл қиналып жатады. Не үшін қиналады? Қиналады деп айту енді сәл психологиямызға әсер етер. Былай айтып көрейін, қиындық туғызады, немесе шығара алмайды, не мән бермейді деп айтайықшы. Оқушылар өзі мән бермейді. Негізі өте оңай есептердің бірі. Тек бір-екі жерде калькулятор пайдаланып, көбейтіп, қосып отырсам болды осы кестедегі мәліметтерді шығару үшін. Кестедегі мәліметтерді сіздер өздеріңіз тұрмыстық тіршіліктеріңізде де пайдалансаңыздар болады. Мысалы, ата-анаңыз сіздің үш дүкенді айтады, қайсында, мысалы, порошок арзан дейді, иә. Сендер есептеп, енді оймен есептеп, осынша грамм порошок алу керек. Так, ол мына жерде мынандай, мынандай, мына жерде сулпак, ойбай, сулпак дедім, магнумда мынандай, смолда мынандай, анварда басқаша деп есептеп, осы үш дүкенді салыстыра отырып, өздеріңіз сол тұрмыс тіршілігіңізге байланысты заттарды осы кестенің мәліметі арқылы шығарсаңыздар болады, иә. Сонымен бізде бірінші мысал, 6 метр куб тақтайды үш фирманың біреуінен алу қажет. Төмендегі кестені пайдаланып, осы тақтайды ең арзан сатып алуға қанша ақша төленетінін анықтаңыз дейді, иә. Сіздерде үш фирма бар, содан сіздер 6 метр куб тақтай сатып алу керексіздер, иә. Қайсы сіздерге тиімді, арзанырақ түседі, иә. Соны есептейміз. Мысалы, бізде мына жерден атаулар берілген, міне бірінші фирма, екінші ағаш 2, ағаш 3 деген фирмалар берілген. Енді бұлар бірінші фирманы қарастырайық. Ағаш 1 деген фирмада 1 метр куб тақтайдың құны, бағасы теңгемен 37 000 теңге. Плюс жеткізу бағасы бар, яғни үйіне газельмен саған әкеліп береді 17 500 теңгеге. Әрмен қарай ағаш екінші фирма, ол 40 000 теңге 1 метр кубы. Жеткізу бағасы жеті жарым теңге. И жеңілдік бар бұл жерде, 200 000 теңгеден артық сомаға сауда жасаса, сен яғни 200 000 теңгеден көп ақшаға тақтай сатып алатын болса, онда саған тегін жеткізіп береді, иә. Әрмен қарай үшінші фирмада 38 000 теңге 1 метр кубы, одан жеткізу бағасы 11 000 теңге, содан 230 000 теңгеден асып кететін болса, онда саған жеткізіп береді тегін. Енді есептеп көрейік. Бізге бірінші фирма 1 метр куб үшін 37 000 теңге алады. Ал біз заказға қанша алу керекпіз? Тапсырыс бізде 6 метр куб. Енді 1 метрін 37 000 теңге болса, 6 метр кубты табу үшін осыны 6-ға көбейту керексіздер. Сонда неше шығады екен? 37 000-ды 6-ға көбейтейік. 37 000 көбейту 6. 222 000 теңге бар. 222 000 теңге болады екен. 222 000 теңге. И жеткізу бағасы 17 500 теңге. Осыған тағы да 17 500 теңгені қосамыз. Қосамын 17 500 теңге. Үйге дейін жеткізіп берсе, барлығы 239 500 теңге болды. Бұл да бізде жеңілдіктер жоқ, иә? Әрмен қарай, екінші мысал, екінші фирма 40 000 теңге. 1 метр кубқа 40 000 теңге. Яғни 6 метр кубқа деген сөз, 6-ға көбейтемін, 240 000 болады екен, иә? Так, 240 000 болады. Бізге айтады жеңілдіктер, так, жеткізу бағасы жеті жарым теңге, бірақ 200 000 теңгеден артық сомаға сауда жасаса, жеткізу тегін, яғни мен жеткізу бағасын бұған қоспаймын. Сонда бұл неше теңге болды? 240 000 теңге таза өзі. Жеті жарым теңгені не үшін қосқан жоқ? Себебі 200 000 теңгеден асып кетіп тұр, сондықтан бізде жеткізу тегін. Үшінші фирма бізде 38 000 теңге 1 метр кубы, 6 метр кубы табу үшін оны 6-ға көбейту керек. Так, 38 000-ды 6-ға көбейтсем, 228 000 теңге шығады екен. 228 000 теңге шығады. Так, екі жүз де отыз мың, а, 230 000 теңгеден артық сомада сауда жасаса, жеткізу тегін. Так, бізде 228, 30 000-ға әлі 2 000 теңге жетпей қалды, сондықтан жеңілдікті пайдалана алмаймын. Сондықтан мына нені қосып аламын, 11 000 теңгені жеткізу бағасын. 228 000-ға қосамын 11 000 теңгені жеткізу бағасы. Екі жүзде барлығы сонда 239 000 теңге болады екен. Иә? Ал көрейік, қайсысында бізде ең арзан түседі екен. Ол бірінші фирма емес, екінші фирма, үшінші фирма бізге тиімдірек екен. Тіпті жеткізу бағасы тегін болмаса да. Көп кісілер бізде мынандай болып кетеді ғой. Андай, жеңілдік деген көрсе болды, қызығып кетеміз, иә? Сулпактан болсын, так, неде болсын, технодомда болсын жеңілдік. Бірақ сіздер есептеп көріңіздер. Жеткізу бағасын көріңіздер, бұрынғы бағасымен салыстырып көріңіздер. Тегін деген затқа жүгіре бермеңіздер, жарай ма? Жеңілдіктер деген заттар. Енді мұқият олардың барлығын тексеріп алу керек. Әсіресе студент кезде осындайлардан сақ болыңыздар, ә? Сонымен бізде 239 мың теңге болады екен. Ол бізде міне С нұсқасында екен, иә? Әрмен қарай кеттік. Жолаушы жеңіл машинаны жалға алды және 600 километр жол жүру керек. Тапсырмасы оның 600 километр жол жүру керек. Төмендегі жанар жағар майдың қайсысына ең көп ақша төленетінін табыңыз. Ең көп ақшаны табу керекпіз. Енді қараңдар, кестені мұқият оқып алайық бірінші. Бірінші машина, екінші машина, үшінші машина бар екен. Так, бірінші машина дизель құйса 90 теңге, екінші машина бензин құйса 105 теңге, үшінші машина газбен жүреді екен 85 теңге. Енді жанар жағар майдың 100 километрге. 100 километрге дизель 9 литр жейді екен. Екінші машина 10 литр жейді екен 100 километрге. И газ үшінші көлік ол бізде 12 литр жейді екен. И және тағы да бір не, бір тәулікке жалға алу бағасы бірінші машинанікі 6300 теңге, екіншісі 6200 теңге, үшіншісі 6000 теңге. Енді көп оқушылар мына 6000 теңгені көреді де, мынаның бәрінен кішкентай ғой дейді де, осыны не істеп кетеді, жаңағы белгілеп кетеді. Алдыңғы есептеуде сондай, мына ең арзанын көреді, так, 37000 теңге болып тұр. Қазір есептеп не істеп отырамын, сол 37000 ең арзан болатын шығар дейді да, соны белгілеп жатыр. Жоқ, бір қандай да бір теңгелер 500 теңге, 1000 теңге, 200 теңге ойнайтын болады. Енді есептейік. 600 километр жүру керек. Бірақ, неге? Мына жерде жанар жағармай 100 километрге деп тұр. Значит, 600 километр табу үшін не істейміз? Бұны да 6-ға көбейту керекпін. Сонда қанша литр болады? 54 литр болады екен. 600 километрге. Так, мынау бізде тағы да 6-ға көбейтемін. Себебі 600 бұл 100 километрге, а мен 600 километр тауып отырмын. 60 литр болады екен. Мынау бізде 6-ға көбейтсек 72 литр болады екен. Так, окей. Одан кейін дизель 90 теңге дейді. Иә? 1 литрі 90 теңге. Енді 54 литрі қанша болады екен? Ол үшін не істеймін мен? 54-ті 90-ға көбейтіп аламын. 1 литрі 90 теңге болатын болса, 54 теңгесі, 54 литрі қанша болады екен? 90 көбейтсем, 4860 теңге болады екен біріншісінікі. Так, еще бір тәулікке жалға алу үшін тағы да неше теңге төлейді екен? Осы суммаға тағы да 6300 теңгені қосады екен. Так, қосылған 6300. Сонда 11160 теңге жұмсайды екен мен. Екінші фирма не істейді? Так, ол бізде 1 литр 105 теңге, маған 60 литр құю керек па, сондықтан 60-ты 105-ке көбейтіп аламын. Тең болады. 60-ты 105-ке көбейтсем, 6300 теңге болады. Оған 6200 теңгені қосу керекпін, жалға алатын ақшаның суммасы. 6200 теңгені қостым. Сол кезде 12500 теңге болады екен. Так, әрмен қарай. 72 литр құю керекпін, 1 литрі бізде 85 теңгеден тең болады. Так, 72-ні көбейтемін 85-ке, 5950 болады. И жалға алу бағасы не болады? 6000 теңге екен. 5950 қосылған жалға алатын бір күнге 6000 теңге. Так, 6000 теңгені қосып алайын. 11950 теңге. 11950 теңге. Ал қайсы арзан екен? Әрине 11160 теңге арзан екен. Бірінші ендігі көліктікі екен. Сонда жауабын белгілеп кетесіздер. Ол енді санмен белгілеп тұрады. Мысалы 11160 теңге ең арзаны А нұсқасында тұр делік. Соны белгілеп кетесіздер, иә. Анау қалғандары 12000, анау 11950 теңге болып кетті. Солай, оқушылар. Әрмен қарай кеттік. Үйдің терезесін шынылау үшін 0,5 метр квадрат өлшемдегі 40 шыны керек. Мұқият тыңдаймыз. 40 шыны керек. Кестеде шынымен кесу бағалары берілген, ең арзан фирманың бағасы анықталды. Ойбай, кешіріңіздер, мына екінші есепте мен есіме түсіп кетті. Ең көп ақша төленетін деп тұр ғой. Ең көп ақша қайсы бізде? 12500 теңге екен. Сонда В нұсқасы 12500 теңге болады екен. Ең көп сұрап тұр екен ғой. Мен ең азды есептеп қойдым, көрдіңдер ма? Қалай қате жібереміз? Үйдің терезесін шыналау үшін 0,5 метр квадрат өлшемдегі 40 шыны керек. Кестедегі шыны мен кесу бағалары берілген, ең арзан фирманың бағасын анықтаңыз дейді. Так, көрейік. К, СК, СQ, Рон деген фирмалар берілген. Мынау бізде шыны бағасы 1 теңгемен 1 метр квадрат үшін 910 теңге төлейсің. Мынау 900 теңге, мынау 960 теңге төлейсің. Бір шынын кесу 60 теңге, бізге 40 шыны кесу керек. Сонда 75 теңге, 30 теңге. Енді бұл жерден былай есептеп алсаңыздар болады. Бізде 0,5 метр квадрат кесу керек. Дұрыс па? 0,5 теңге. Еще мына жерде егер тапсырыс 13 500 теңгеден аса тегін дейді. Қай фирмасы болса да 13 500 теңгеден аса тегін. Енді мұқият тыңдаймыз ханым. Бізге 1 метр үшін 910 теңге ғой. Енді 0,5 метр үшін, метр квадрат үшін. Так, яғни 0,5 деген ол 1-дің жартысы. Мынау бізде бірге беріліп тұрса 1 метр квадрат үшін мен 0,5 метр квадрат үшін аламын. Яғни ол 1-дің жартысы. Яғни мен 910-нан жартысын тауып алу керекпін. Жартысын табу үшін 2-ге бөліп алу керекпін. Так, 910-ды 2-ге бөлсем 455. Яғни соның жартысына 455 теңге төлейді екенмін. Мынау 2-ге бөлсем 450 болады. Мынаны 2-ге бөлсем 480 болады. Есептеп алып, мен себебі 0,5 метр квадратта алып жатырмын. Бағаларын біз сіздер көрсеттік 0,5 метр квадрат үшін. Енді бізге қараңдар, осының 40 штугін алу керекпіз. Енді осылардың әрқайсысын 40-қа көбейтіп шығамын, қанша болады екен. Себебі мен 40 шыны алып жатырмын. Бұл менде бір шыны үшін деп жатыр. Шыны бағасы деп тұр. Шыны бағасы бір шынының бағасы деп тұр. Маған 40 шыны керек. 455-ті 40-қа көбейтіп аламын. 18 200 теңге болады екен. 18 200 теңге болады екен. Бір жер жетпегенде қыстырып жазып жатырмын менде. 450-ді 4-ке көбейтемін, 40-қа көбейтемін, 18 000 теңге болады екен. Үшінші фирманікі 480 мыңды көбейтемін 40-қа, 19 200 теңге болады екен. Әрі бізде біткен жоқ есеп, есеу керек бізде кесу бағалар. Так, бір шыны кесу бағасы 40 теңге, мен есеймін, 40 шынын кесемін, тең болады. 40 шынын кесу керекпін. 60-ты 40-қа көбейтемін, 2400 теңге. Так, мынау бізде 40-қа көбейтемін, мынаны да 40-қа көбейтемін, табам ал. 75-ті 40-қа көбейтсем 3000 теңге болады мынау кесу бағасы, 40 шынын кессем. Мынау бізде 30 теңге, 1200, иә? 1200 теңге болады кесе. Енді осылардың барлығын қосайық. Так, бірінші 18 200-ге қосамын 2400-ді. 20 600 теңге жұмсайды екен бірінші фирмаға. Екінші фирмаға 18 000 теңгеге 3000 теңгені қосам, ол бізде 21 000 теңге жұмсайсың. Төртінші фирмадан ол бізде 19 200-ге қосасың 1200-ді. 20 400 теңге жұмсайсың. 20 400 теңге. Енді бізге ең арзан деп тұр. Мына жерде егер тапсырыс 13 500 теңгеден асса тегін деп тұр, уже мынау үшеуі де асып кетіп тұр, сондықтан бұны бізге қарамасақ та болады екен. Енді ең арзан фирманың бағасы қанша екен? 20 400 теңге болады екен. Рон фирмасының жеткізуі бізге жақсы екен, соны қолдансақ. Түсінікті ғой, иә? Асықпай осылай есептеп аласыздар. Әрмен қарай. Үйден саяжайға автобуспен, электр пойызымен және таксимен жетуге болады. 3 көлікпен жетуге болады. Автобус, электр пойызы, таксимен. Кестеде жолдың әр бөлігіне қанша уақыт кететіні берілген. Жолға ең аз дегенде қанша уақыт кетеді дейді. Аха, енді есептейік. Техника түрлері автобус, электр пойызы, такси, бірінші, екінші, үшінші. Автобус үйден аялдамаға дейін 15 минут апарады екен. Автобуспен 2 сағат 40 минут апарады. Аялдамадан саяжайға дейін 15 минут барады екен. Иә, ал аялдамадан саяжайға дейін 15 минут. Мынау бізде неше? Электр пойызы үйден темір жол станциясына дейін 20 минут жүріп барады. Электр пойызбен 1 сағат 40 минут жүріп барады. Станциядан саяжайға дейін 20 минут жүріп барады. Такси бізде үйден аялдамаған 25 минут, таксимен 1 сағат 35 минут, аялдамадан саяжайға дейін 35 минут дейді. Кестеде жолдың әр бөлігіне қанша уақыт кететіні берілген, жолға ең аз дегенде қанша уақыт кетеді дейді. Көрейік ал. Әр қай минутты қосып шығамын. Так, мына 15 минуты бар. 15 минут қосылған. Так, 2 сағат 40 минут деген сөз, 2 сағатты біздер минутқа айналдырып алу керекпіз. Ол 120 минут, еще тағы да 40 минуты бар, сонда ол 160 минут болады екен. Қосылған аялдамадан саяжайға дейін 15 минут, тағы да 15 бар. Сонда бұл бізде 180 минут болады екен, иә? Қосып алдық 180 минут. 180 минут деген сөз, ол 6-ға бөлсек 3 сағат шығады деген сөз ғой. Яғни біздер автобуспен 3 сағатта барады екенбіз. Электр пойызы, так, үйден үй темір жол станциясына дейін 20 минут жүріп барады, 20 минут қосылған 1 сағат 40 минут деген сөз, жаңағыдай айттым. 1 сағат деген 60 минут, еще 40 минут бар, сонда ол 100 минут болады. Қосылған тағы да 20 минут бар. Вообще бізде қоссақ 140 минут бар. Ол бізде мына 180-нен аз, ол бізде 2 сағат 20 минут болады. Иә, минуттарды есептей аласыздар ғой, сағаттарды. Әрі үйден аялдамаға дейін 25 минут қосылған 1 сағат 30 минут деген, ол бізде 95 минут болады, себебі 1 сағат 60 минут қой. Қосылған тағы да 35 минут кем болады. Так, мына екеуін қосып алған ыңғайлы болады, немесе сразу калькулятормен үшеуін де қоссаңыздар да болады. Қосу 35. 155 минут болады екен вообще. Так, ол бізде 3 сағат емес, 60-қа бөлсек 2 сағат болады, сол 2 сағат 120-дан азайтсақ 35 минут бар әлі. Енді бізге жолға ең аз кететін уақыт қанша? 2 сағат ол 20 минут. Мынау бізде екіншісі электр пойызымен барған әлдеқайда тиімдірек деген сөз. Кеттік. Есеп. Марат велосипедтен 28 километр жол жүрді. Бұл барлық жолдың 70%-ын құрайды. Енді А бағаны Б бағаны салыстыр дейді. Барлық жолдың ұзындығы и Б бағаны 48 километр дейді. Так, енді маған барлық жолдың ұзындығын табу керек. Марат велосипедпен 28 километр жүрді. Ол бізде барлық жолдың 70% болып тұр. Енді маған нені табу керекпін? 100% табу керекпін. Пропорция құра саламыз, 6 газ тең болады. Так, x тең болады сол кезде. Мына 100 бен 28-ді пропорциямен былай көбейтесіздер. И соның астындағы мына 70-ке, жалғыз тұрған 70-ке бөлесіздер. Мына не болады? 2800 болады. Бөлу 70. 40 болады екен. Барлық жол сонда неше километр? 40 километр екен. Мына жер 40 енді. Мына А бағаны Б бағаны салыстырып көрейік. Мынау 40, мынау 48, сонда А бағаны кіші болады неден? Б бағаны деген жауапты белгілейсіздер. Міне өте оңай. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Кестеге байланысты мәліметтер бойынша мұқият асықпай шығарыңыздар, иә. Кейде мынандай есептер болады. Бірінші неге барайық? Сатып алатын заттар болады. Мысалы, осыншаға сатып аласың. Мысалы, сөмкені деп келеді, телевизорды деп келеді, немесе холодильникті деп келеді, қайсысын алған тиімдірек деп сұрақтар келеді. Осындай сұрақтарды мұқият асықпай қарап, есептеп, көбейтіп, не айтып тұр соны біліп алсаңыздар, есептер өте оңай. Әрбір балл бізге құнды, керек бізге. Ертең грант таласқан кезде айтасыздар, мә, грантқа 1 балл жетіспей қалды деген әттегенелер сонда болады, иә. Жақсы оқушылар, осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар және де үй тапсырмасын орындауға ұмытпаңыздар.